Келесі бөлімде. Мұның бәрі сенің туынды. Бізді осы жағдайға сен түсірдің, Сейран. Сенің кесіріңнен қандай күйге түскенімді қарашы. Сонымен болған жағдайды түсіндірмейсің бе? Сендер кімге қылмыңдап жүрсіңдер, а? Кімге? Ана жетпегір кімге сеніп ана үйге барды? Келесі бөлімде. Мұның бәрі сенің туынды. Бізді осы жағдайға сен түсірдің, Сейран. Сенің кесіріңнен қандай күйге түскенімді қарашы. Сонымен болған жағдайды түсіндірмейсің бе? Сендер кімге қылмыңдап жүрсіңдер, а? Кімге? Ана жетпегір кімге сеніп ана үйге барды? Келесі бөлімде. Мұның бәрі сенің туынды. Бізді осы жағдайға сен түсірдің, Сейран. Сенің кесіріңнен қандай күйге түскенімді қарашы. Сонымен болған жағдайды түсіндірмейсің бе? Сендер кімге қылмыңдап жүрсіңдер, а? Кімге? Ана жетпегір кімге сеніп ана үйге барды? Келесі бөлімде. Мұның бәрі сенің туынды. Бізді осы жағдайға сен түсірдің, Сейран. Сенің кесіріңнен қандай күйге түскенімді қарашы. Сонымен болған жағдайды түсіндірмейсің бе? Сендер кімге қылмыңдап жүрсіңдер, а? Кімге? Ана жетпегір кімге сеніп ана үйге барды?